Жастар зайырлы елдің келбеті қоғамның айнасы. Мемлекет басшысы да өз жолдауында жастарға берілетін білімнің құндылығын арттырып, жасалатын әлеуметтік қолдауды еселеуді жүктеген болатын. Бүгінде білім қоған өрендерге тиісінше жағдай жасау жолға қойылған. Мемлекет басшысының шешімімен 1 қаңтардан бастап, осы жылдың басынан студенттердің айлық шәкіртақысы өсіп отыр, 25%-ға. Егер бұған дейін студенттеріміз 20900-ді алып отырса, қазір олардың шәкіртақысы, яғни стандарт түрде бір айлық шәкіртақысы, ол қазір 26180-ге дейін өсті. Ол дегеніміз енді өте олар үшін өте көмек, жәрдем деп есептейміз. Бұл жерде енді таза беске оқыған балаларға оған қосымша тағы да шәкіртақы қосылады. Оның арасында президенттік шәкіртақы деген бар. Сонымен қатар тек қана бакалавриат емес, яғни жоғары оқу орындарының студенттері ғана емес, сонымен қатар колледжде жаңағы докторантура, магистрантура мысалға олардың да осындай көрсеткіштері өсті. Біз ғылымсыз еліміздің дамуын қамтамасыз ете алмаймыз, дейді Қасым-Жомарт Тоқаев жолдауында. Ғылым сапасы ел экономикасы мен әлеуметтік дамуына ықпал ететін қозғаушы күш. Бұны бүгінгі жастар түсінеді әрі қуаттап отыр. Мемлекет басшымыздың жолдауына он көзқарасын білдіремін. Себебі бұл жерде біз ғылымның сапасын көтеру үшін ең алдымен біз мұғалімдерге оқу орындарына көңіл бөлуіміз керек деген ойдамын. Сол себепті біздің еліміздің болашағын дамыту үшін ең алдымен ғылым сапасына көз аударуымыз керек деген ойдамын. Жолдауда білім саласына әлеуметтік қолдау жасауға баса назар аударылуы ұлт болашағына жасалып жатқан ұлағатты іс деп білген жөн. Ердігүл Дәдбасқызы, Василий Вережников, Шахангер Мұқамбетов, Көкше ақпарат.